церемонию награждения, уважаемые педагоги. На сцену приглашается Талмағанбетова Гүлайым Тастанқызы, Ақмола облысы Бурабай ауданының нөмірі 9-шы мектеп гимназиясының қазақ тілі мен әдебиеті пәні мұғалімі. Дүйсенбиева Мөлдір Үсенқызы, Алматы қаласы Шоқан Уәлиханов атындағы нөмірі 12-ші мамандандырылған гимназиясының қазақ тілі мен әдебиеті пәні мұғалімі. Тәтібекова Айнұр Адабекқызы, Жамбыл облысы Тұрар Рысқұлов ауданындағы Абай атындағы шағын орталықта орта мектебінің қазақ тілі мен әдебиеті пәні мұғалімі. Қолдауларыңыз естілмей қалды, ұстаздар. Марапатталушылар әлі де көп. Тоқтамай қошемет көрсетсеңіздер екен. Үздік педагог! Поздравляем вас! Бірмағамбетова Әсел Шаймағамбетқызы, Қызылорда облысы, Қызылорда қаласындағы Толыбеков атындағы нөмірі 3-ші ақпараттық технологиялар мектеп лицейінің қазақ тілі мен әдебиеті пәні мұғалімі.